Ал Павлодарда есірткіні өсірген ауыл тұрғынының заңсыз әрекет әшкере болды. Ал Атыраудың екі тұрғыны дүкеннен 200 құты бұқтырылған ет ұрлаған. Осы және өзгеде жаңалықтар жайында алдағы топтамада. Павлодарда ауыл тұрғыны есірткі өсімдігін өсірген. Оқиға Успен ауданында тіркелді. 50 жастағы жергілікті азамат қарасораны заңсыз күтіп баптаған. Тексеру кезінде одан салмағы 4-9 келі болатын 7 түп қарасора тәркіленді. Күдікті өсімдікті емдеу мақсатында өсіргендігін айтып ақталған. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше сараптамалық тексерістен кейін бұл азаматтың есірткі және алкоголь тұтынғаны белгілі болған. Қазір аталған дерекке қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. В рамках проведения оперативно-профилактического мероприятия жалпы қарасора 2021 шарасы кезінде 28 есірткіге қатысты дерек тіркелді. Оның 5-еуі сату дерегі. Қазір үйме-үйді аралап тексеру жүргізіліп жатыр. Әсіресе есірткі өсімдігі жабайы түрде өсетін орындар анықталып бақылауға алынған. Жамбыл облысында әйел адам 1 миллионға жуық ақшаны қолды қылды. Бұл туралы Қордай аудандық полиция бөліміне Гвардейск ауылының тұрғынынан шағым түскен. Белгілі болғандай теңгені оның 35 жастағы танысы ұрлап кеткен. Ол үйге еркін кіріп шығатындығын пайдаланып, әмиянмен жинап жүрген қаражатын алып бойта салаған. Жедел іздестіру шарасы жүргізіліп, күдікті қолға түсті. Ол жасаған әрекетін ішінара мойындаған. Қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Павлодарда тыныштықты бұзған 10 көлік жүргізушісі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олар жеке көліктерінде түнгі мезгілде музыка тыңдап, дыбысын шамадан тыс көтерген. Одан бөлек жылдамдықты арттырып, тұрғындардың берекесін алған. Мұндай тәртіп бұзушыларға заңда 5-тен 10 айлықтық есептік көрсеткішке дейін айыппұл қарастырылады. Құқық бұзушыларға тәртіп сақшылары әкімшілік хаттама толтырып, шара қолданылды. Атыраудың екі тұрғыны дүкеннен 200 құты бұқтырылған ет ұрлаған. Полицияның мәліметінше күдіктілер бірнеше күн бойы ұрлық жасаған. Олар дүкендегі тауарды күніне 15-20 құтыдан тонап отырған. Жалпы сомасы 380 мың теңгенің тауары қолды болды. Мұны саудагер сөреде тұрған заттарға санақ жүргізген кезде бірақ байқаған. Ұрлардың заңсыз әрекеті бейнебақылау камерасына түсіп қалды. Олар затты сөмкемен сыртқа шығарып отырған. Күдіктінің бірі 31 жастағы азамат. Бұрын істі болған. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамауда отыр. Ал екіншісі 26 жастағы жергілікті тұрғын болып шықты. Ол қазір полицейлерден жасырынып жүр.